Түркияда пәтердің бір шаршы метрінің бағасы 780 ақш долларына жетті. Мұндай бағадағы тұрғыны инвестициясын қайтарым мерзімі орташа есеппен 15 жыл. Ең қымбат үйлердің көшін Стамбул, Анкара мен Измир қалалары бастап тұр. Ал соңғы бір жылда Хатай өңірінде баға шарықтап кетті. Баспана құны 124%-ке өскен. Хатай былтырғы зілзалада жермен жексен болған провинциялардың бірі. Бір жыл бұрынғы жер сілкінісіне байланысты апаттық өңірлерден көшушілер легі артты. Баспанасы бүлініп, қираған жұрт көп. Сұраныс бұрынғыдан жоғары, үйде шектеулі. Құрылыс заттары долларға байланысты болған соң бағада өсті. Десе де баспана әрбір адамның қажеттілігі. Қымбаттаса да алуы қажет. Сондықтан өзін өзі 15 жылда ақтаса да басқа амал жоқ. Жалпы елдегі инфляцияны ескерсек, үйді қаншалықты ерте алсаң, соншалықты пайдалы. Себебі үйдің бағасы қанша уақыт өтсе де арзандамайды. Желтоқсан айында елдегі тұрғын үй сатылымы өткен жылмен салыстырғанда 33%-ға төмендеген. Дегенмен сұраныстың төмендеуі жылжымайтын мүлік бағасына әсер ете қойған жоқ. Десе де, соңғы жылда еселеп артқан жалға алу бағасының азда болса әсер етті деуге болады, дейді мамандар. Жалпы жылжымайтын мүлік саудасының түсуіне жоғары пайызды ипотекалық бағдарламалар себеп. Банктер алғашқы пәтерін рәсімдеушілерге қолайлы жағдай жасайды, бірақ ол да шектеулі. Ал екі немесе одан да көп пәтер алатындарға жалпы соманың 17,5 мен 22,5%-ке дейінгі аралығында ғана ипотека рәсімдеуіне рұқсат. Осы себепті тұрғындар көбіне пәтерді үлеске ретінде ғана алуға тырысады. Сондай-ақ 2023 жылы шетелдіктерге үй сату 68%-ға төмендеген. Жалпы құны 400 мың доллардан асатын жылжымайтын мүлік сатып алған шетелдіктерге түрік азаматтығын алу құқығы беріледі. Ал елде тұруға рұқсат беретін ықтияр хатқа қол жеткізу үшін кемінде 200 мың долларлық үй сатып алуыңыз қажет. Айта кеткен жөн, елде пәтерді жалға алу бағасын төмендету үшін тұрғын үй туризм мақсатында қысқа мерзімге жалға берушілерге салық артып, қатаң ереже қабылданды. Мюрет Қанаға, 24 KZ, Түркиядан.